Ұлттық банк ақыры Алматыдан Нұрсұлтанға толық қоныс аударатын болды. Бүгін оған құқық беретін құжатқа президент Қасым Жомарт Тоқаевтың қол қойғаны белгілі болды. Бұйрық 10 сәуірде шыққан. Оған сәйкес қаржылық басқарушы ұйымның бас кеңсесі 1 шілдеден бастап елордада қызметіне кірісуі тиіс делінген. Жалпы ұлттық банкті көшіру жайында әңгіме соңғы 10 жылдан бері көтеріліп келеді. Тіпті 2013-2015 жылдар онда төраға міндетін атқарған Қайрат Келімбетов Астана мен Алматы ортасында ұшақпен қатынап жұмысты өте қиын деген болатын. Одан кейін 4 жыл Данияр Ақышев көшу процесі туралы ләм-мим демей отырды. Ал 2019 жылдың ақпанында бас банкир креслосына Ерболат Досаев жайғасып, бұл мәселе қайта көтерілді. Нәтижесінде енді Алматы қаржы орталығы статусынан толық айырылды. Оның үстіне биыл бас қаржы институты құрамынан қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі бөлініп шыққан. Оның да ресми қызметі 1 қаңтарда Нұр-Сұлтанда басталды.